Құрметті қонақтар, қайырлы күн, мырзалар, ханымдар! Бүгінгі Аяның қуанышына келген игі жақсылар, ең алдыменен той құтты болсын, жұғысты болсын деп бір шапалақ ұрып қояйықшы. Қош келдіңіздер! Бүгін ән салатын күн, бүгін би билеп шаттанатын күн. Бар әлемге Аяның тұсаукесер тойы басталады деп жар салатын күн. Иә, бөтен ешкім жоқ, ең жақындар келіп отыр. Ең тілеулес, тілектес жандар келіп отыр. Бастысы, Аяны жақсы көретін, бар жақсылықты аямай айтып жүретін, сыртынан тілеуін тілеп жүретін жақындар келіп отыр. Олай болса, бүгінгі қуаныш тағы да құтты болсын дейміз. Енді дүниеге Ая келген кезде, 14 жыл ортаға салып, бауырларының соңынан ерген сұлу қыз келген кезде бәріңіз қуандыңыздар. Аллаға шүкір, қараңыздаршы, бүгінгі осы бір қуаныштың төрінен табылып жатсыздар. Олай болса, бүгінгі тойдың себепкері, бүгінгі тойдың жарық жұлдызы, құндызы, ата апаларының сұлуы, әкесінің, анасының жылуы Ая. Өзі кішкентай болса да, үлкен адамдардың басын қосып отыр. Рич Вилла мейрамханасында алғашқы қадам жасалған кезде бәріміз куә болғалы тұрмыз. Олай болса, той құтты болсын. Енді бүгінгі тойдың жарық жұлдызын, Аяны қарсы алайықшы. Ең алдыменен бүгінгі тойдың себепкерін ортаға көші көрікті болсын деп ән салайықшы. Ая келе жатыр бауырларымен, әке анасыменен. Ду қол шапалақпен қарсы алайықшы. Гүлбану Бақытжанқызы ән салады. Қошемет, қошемет, шапалақтарыңыз болсын!